Жолдама алу үшін жеке кабинетке кіресіз. Менің өтініштерім, жолдама алу. Бос орындарды іздеу тетігін басасыз. Егер қолжетімді балабақшалар бар болса, онда сіздің балаңыздың жасына сай бос орындар бар. Балабақшаны таңдаңыз, содан кейін топты таңдау түймесін басыңыз. Егер балабақша топтары бар болса, онда сіздің жас санатыңызға арналған бос орындар бар. Содан кейін номері X өтініш бойынша жолдама алу тетігін басыңыз. Танысу үшін баланы, таңдаған балабақшаны, жолдама бергіңіз келетін топты тіркеу туралы ақпарат беріледі. Жолдама алу тетігін басыңыз. Жолдама алынды. Сіз құжаттар топтамасымен балабақшаға бара аласыз.